Биылғы оқу жылы онлайн форматта басталғанына қарамастан елімізде жаңа мектептер ашылып жатыр. Мәселен, Алматы облысында білім күнде 5 жаңа мектеп қолданысқа берілді. Яғни, өңірдегі 2,5 мыңнан астам оқушы енді заманауи техникамен жабдықталған сыныптарда білім алады. Оқушылар үшін барлық жағдай жасалған мектептердің бірі Қарасай ауданы Әйтей ауылында ашылды. Мердігер компания кілтін табыстап, салтынат түрді ашылған 3 қабатты ғимарат Әйтей ауылының жаңа мектебі. Алматы облысы Қарасай ауданындағы бұл білім ордасы 1200 оқушыға арналған. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған мектепте оқуға қажетті құрал-жабдықтар жеткілікті. Әсіресе мектептегі робототехника, лингафон мен информатика кабинеттері заманауи құрылғылармен жабдықталған. Сондай-ақ санитарлық ережелер толық сақталған білім ордасында 1-ші сынып бүлдіршіндерін қабылдау үшін 5 кезекші кабинет даярланған. Бұжырды мектебіміз 450 орындыға арналған болатын, шағын мектеп. Қазір күнделікті біздің ауыл өсіп атыр, сосын тойқа сыймайтын болғаннан кейін, осында мені мектеп салынды, ол өте тамаша болып атыр, ауыл тұрғындарының қуанышы шексіз. Алматы облысы бойынша 23 жаңа мектеп салынып жатыр. Құрылыс аяқталған 5-еуі 1-ші қыркүйекте қолданысқа берілді. Және 42 мектеп күрделі жөндеуден өткізілді. Сондай-ақ 30 миллиард теңгеге 7 мектеп салыну жоспарланып отыр. Бұдан бөлек Алматы облысындағы мектептердің көбі қашықтан оқуға дайын. Облыстық бюджеттен жаңа компьютерлік техникамен қамтамасыз ету бойынша 4 миллиард қаржы бөлінді. Оған қазір компьютерлік техникаларды сатып алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал интернет жоқ шалғай ауылдардағы 145 мектепте штаттық режимде сабақ басталды. Бұл білім ұяларына санитарлық нормаларға сәйкес дезинфекциялық құрал-жабдықтар жеткізілген. Жалпы жыл соңына дейін Алматы облысында 560 балаға арналған тағы 3 мектеп ашылады. Лимара Салих, Ринат Абулхаир, Финформ бюро, Алматы облысы.